Сәлем, достар! Ауызашарға арналған қазір кезде хит дәмі тіл үйретін төрт түрлі пирожныйлар дайындаймыз. Маралмен бірге болып, видеоның соңына шейін көріңіздер. Ең алдымен қызыл мақпал пирожныйларын дайындаймыз. Ол үшін бізге осы экрандағы заттар қажет болады. Айранға қызыл бояғыш салып, араластырамыз. Құрғақ қоспалар, яғни ұн, какао, қопсытқыш үшеуін қасықпен араластырып аламыз. Ыдысымызға жұмыртқа мен құмшекерімізді салып, ағарып, көлем жағынан ұлғайғанша миксерлейміз. Бөлме температурасындағы сары майды салып, тағы да араластырамыз. Айранымыздан құйып миксерлейміз. Құрғақ қоспаларымызды електен өткізе отырып қосып, араластырамыз. Қамырымыз дайын болды. Қамырымызды кондитерлік қалташаға құйып аламыз. Қалташаның бас жағын алып тастап, осылай пергамент қағазының үстіне домалақтап отырғызамыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста шамамен 10-15 минут пісіріп аламыз. Крем жасау үшін бізге мұздай творожный сыр, сливки және қант ұнтағы қажет болады. Ең алдымен творожный сырға қант ұнтағын салып, миксердің ең төменгі жылдамдығынан бастап араластыра бастаймыз. Творожный сыр мен қант ұнтағы екеуі араласса болды, сливкиден құйып, барлығын миксердің төмен жылдамдығынан бастап, жайлап жылдамдықты ұлғайта отырып, қою крем болғанша миксерлейміз. Біздің креміміз дайын болды, ол осындай тығыз болып шығады. Енді бұны лопатканың көмегімен жақсылап араластырып, арасында ауасын шығарамыз. Мен осы кремді барлық пирожныйларға қолданатын боламын. Суыған пирожныйларымызға кремімізді кондитерлік қалташаға құйып алып, осылай арасына жағып шығамыз. Дайын болған пирожныйлардың бетін өз қалауымыз бойынша әсемдейміз. Воби-пай пирожныйларын дайындау үшін бізге осы экрандағы заттар қажет болады. Ең алдымен шоколадымыз бен сары майымызды микротолқынды пеште араластыра отырып, ерітіп аламыз. Шоколадты массамыз осындай болып еріді, енді бұны суытуға қоямыз. Ыдысымызға ұн, какао, қопсытқыш үшеуін салып, араластырамыз. Ыдысымызға жұмыртқа мен құмшекерімізді салып, көлем жағына ұлғайып, ағарғанша миксерлейміз. Миксерлерді тоқтатпай, шоколадты массамыздан құйып, араластырамыз. Құрғақ қоспаларымызды електен өткізе отырып қосып, жақсылап бір текті масса шыққанша, миксердің көмегімен араластырып аламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды, осындай қоюлау болып шығады. Енді бұны кондитерлік қапшыққа салып аламыз. Кондитерлік қапшығымыздың бас жағын қайшымен алып тастап, қамырымызды пергамент қағазының үстіне саламыз. Қысып тұрған пеште 180 градуста шамамен
10-15 минут пісіріп аламыз. Жақсылап суыған пирожныйларымыздың арасына кремнен жағамыз. Шоколадымыз бен сары майымызды микротолқынды пеште ертіп аламыз. Шоколадты ганашымыз дайын, пирожныйларымыздың бетін осылай ганашқа малып аламыз. Пирожныйларымызды өз қалауымыз бойынша әсемдеп сәндейміз. Енді тарталеткалар жасаймыз, ол үшін бізге осы экранда азаттар қажет болады. Ыдысымызға бөлме температурасындағы сары майымызды саламыз. Қант ұнтағынан саламыз. Бәрлігін миксердің көмегімен араластырамыз. Жұмыртқаның сарысын салып араластырамыз. Онымызды електен өткізіп, қосамыз. Және бәрлігін миксермен араластырамыз. Міне біздің қамырымыз осындай болып шықты. Енді қолымыздың көмегімен осы қамырдың бәрін біріктіріп, комок жасаймыз. Ұзақ уақыт илей берудің қажеті жоқ, себебі песочный қамыр қолдың жылуын ұната бермейді. Піскен кезде қатты болып шығып қалмас үшін тез-тез біріктіріп, комок жасап пайдаланамыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Қамырымызды жарты сағатқа холодильникке салып алсақ та болады, бірақ мен салмай сол күйінде жұмыс жасап жатырмын. Қамырымызды жұқалап жайып аламыз. Қамырымызды осылай жайып шықтық. Енді тарталетке арналған осындай формамыздың көмегімен қамырымызды ойып аламыз. Қамырымызды қолымыздың көмегімен форманың жан жағына келтіреміз. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Дайын болған тарталеткаларымызды қысып тұрған пеште 180 градуста шамамен 10-15 минут пісіріп аламыз. Мен осылай вилканың көмегімен араларын тесіп шықтым, себебі қатты көтеріліп кету мүмкін. Осындай насадканың көмегімен капкейктеріміздің бетіне гүл отырғызамыз. Гүлді капкейктің ортасынан бастап шетіне қарай отырғызсаңыздар, өте ұқыпты әдемі гүл болып шығады. Ванильді капкейктерін рецепті менің каналымда бар, описанияда ссылкасын қалдыратын боламын. Бәрлігін тура осы видеодағыдай жасап шықсаңыздар жеткілікті. Тағы да ортасынан бастаймыз шетіне қарай әдемі гүлдер орналастырып шығамыз.
қалын ыдысымызға жұмыртқа, құмшекер және жүгері крахмалын қосып, барлығын жақсылап бір араластырып аламыз. Сүтімізден құйып, барлығын араластырамыз. Баяу отта астын араластыра отырып ұстаймыз. Яғни қою крем болғанша ұстауымыз қажет. Үнемі астын осылай араластырып отырғандарыңыз дұрыс. Міне креміміз дайын болды. Енді оған сары майымыздан қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Ертерек суы үшін осындай басқа ыдысқа ауыстырып алдым. Және бетін пищевой пленкамен міндет түрде жауып қоямыз. Креміміз толықтай суыды. Енді оны миксердің көмегімен жақсылап миксерлеп араластырып аламыз. Міне араластырдық. Өзімізге ыңғайлы болу үшін кондитерлік қалташаға орналастырып, кремімізден осы тарталеткаларымыздың ішіне осылай құйып шығамыз. Өз қалауымыз бойынша сәндейміз. Кез келген дастарханның сәнін келтіретін пирожныйларымыз дайын болды. Олар өте әдем болып шықты. Дәмділігінде сөз жоқ дәмді. Міндет түрде жасап көріңіздер. Сіздерге жасауға кеңес берем. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің каналымда бұдан да басқа сан түрлі рецептерді таба аласыздар. Сау болыңыздар!